Ақтауда карантин жеңілдетілгеннен кейін жұмысын бастаған бірнеше кәсіпкерлік нысандарға рейд жүрді. Арнайы мониторингтік топ санитарлық талаптардың қатаң сақталуын тексерді. Жұмыс уақытының бекітілген кестеге сәйкес жүргізілуіне бақылау жасады. Жазғы алаңы бар қоғамдық тамақтану орындарына келушілер 30 адамнан аспау керек екенін. Сондай-ақ үнемі еден жуылып тұру керектігі де ескертілді. Мамандардың айтуынша санитарлық эпидемиологиялық ережелердің сақталуы тұрғындар індетті жаппай жұқтыруына тосқауыл болмақ.